Күн яхшы болсын, баалы телекараушылар. Эфирде Карашай Ширкеш телерадио компаниядын ногай бөлүгү, студияда Фарида Сидахметова, соң хабарларды беремиз. Карашай Ширкеш Республиканын халк ийинин парламентинин кезүүлү сессиясы озду. Ораза байрамынын алдында Москва каласында ногай общинасынын кешлиги озду. Икон халк ауылынын мектебинин факел газетасы яңыдан чыгып басылады. Карашай Ширкеш Республикасында гидроэнергетикады өрлендіру эңді игі проектлердің санында экономикалық өрлену моделіне кірістілген. Соның ақында Россия Федерациясының правительствосының председателі Михаил Мишустин өкметлік думадың әр елық отчетында беркіткен. Премьер-министр Керу Кавказда энергетикалық комплексының беркілігін сезімлі өрлендіру ақында беркіткен, ем ол инфратүзілісті яңы объектлерді әрекетке кіргізге амал берген. Бір ел артта Михаил Мишустин Карашай Ширкеш Республикасында іші визитпен яқылауында Қобан судың яғасында Красногор кішке электростанциясын қолануға беруге ызын берген. Ол заттек Карашай Республикасына туу Саулай СКФО-дың экономикасын өрлендіруге үшін айлақ тәмәнелі. Озған кемада Карашай Ширкеш Республикасының халқ иінінің кезулі сессиясы озды. Оның құлығында республикамыздың башысы Рашид Темрезов қатынасты. Парламентарийлердің алдында бажарылған ісілер ақында құлығыман Карашай Ширкеш Республика бойынша ішкі ісілер министрі Владимир Нефедов сөйледі. Толысынша бізім алдыда репортажды. Ең алдымын регионлық парламентінің сессиясы Москвадың Крокус-Сети орталығында болған терактың ызында өлгендерді бір тақиқа ескерумен ашылды. Соң Карашай Ширкеш Республикасы бойынша ішкі істер министрі Владимир Нефедов иылғандардың алдында бажарылған құлықлар ақында әзірлеген докладымен сөйледі. Ол министрдің республика алдында бірінші толы отчеті болды. Владимир Нефедов өз докладын Россия президентін сайлаулар заманында Еуропты сақлау бойынша ендірілген құлықтан басылады. Онан соң озған 2023 жылдың бойында болдырылған қиянаттықтардың ашқыланулары бойынша статистикалық білдірулерді де келтірді. Профессионализм сотрудников нашего министерства и принятые... Министерствамыздың құлықшыларының кеспіліклері ем алынған комплекслі амалылар регионда криминалдық өршігуді болдыртпасқа себеп еттілер. Сөйтіп Саулайы 4456 қиянаттық регистрацияланған. Орта ауырлықлары болған қиянаттықлардың саны төменлігін. Зорлаулардың, ұрлаулардың, наркотиклердің законсыз айланысының саны сезімлі кеміген. Сонымен біргесіне өлтірулердің, алсудырлықларды бұлдырудың, соның санында IT қиянаттықлардың да саны өскен. Права сақлау ведомствасының жетекшісі жоғары технологиялармен байланыслы қиянаттықларда тоқталды. Ем жасаушыларға қиянатшылар қайдай амалларды қолданатағандары ақында аңлатуларды ету ақында толысынша айтты. Владимир Нефедов орамларда автоколік жолдарында бос жүретін айуандармен байланыслы қиянаттықларды беркітті. Ол өз сөзінің ізінде иылған депутаттарға орамларда қиянаттықларды көрсету системасын игілендіру ақында тілегінде қаратты. Карашай Ширкеш Республикасының басшысы ішкі істер министріне толы отчетті еткені үшін разылығын білдірді. Ем көбісінше есті қиянаттықларды енді де профилактикалауға, ем ашықлауға қаратпағы керек ақында беркітті. Сессиядың барысында сосы айда республикамыздың Ямағатшылық палатасының составы өз құлығын тамамлайтағаны ақында айттылар. Кокугайдың ызында, ем Құралайдың басында республикамыздың Ямағатшылық палатасының яңы составы өз ісіне кірісейік. Бесінші сазыпқа сайланайық яңы адамдер де янаурулы, қайратлы адамдер болар деп сенеміз. Асан Найманов, Артур Мақсы, Али Бастанов, соңы хабарлар. Ачак Давра саваплық организациясының ұйғынауыман Черкес қаласында коллективтілік ифтар озды. Ифтарға Рамазан айында ораза тұтатаған көплеген адамдар келіп, бірге ауыз аштылар. Толысынша бізім алдыда беруде. Міне 5 жылдың бойында Ачак Дабра саваплық орталығы мұсылмандардың сыйлы Рамазан айында ямағатшылық ифтарларды озғарып келеді. Ертеңіктен алып, волонтерлар ораза тұтатағандарды ырысқы берекетпен жолығып алуға әзірленеді. Основное направление, основная наша деятельность – это обеспечение горячим питанием.
Сол 5 илдин ішінде ионалушылар мен өз рақшылар арасында да елі дослық айқасулар түлгендер. Мында тек бір ниетпен келедір. Ярдамнан керексінгендерге демеуге су, ем ораза тұтқанларды тамақландыру болады. Ифтарларды ионалуға мұсылманлардың ясеуқа волонтерлар кесегі де өз қосымын кіргістеді. Рамазан айы ол ауыл сілерді ендірудің заманы болады. Волонтерлардың арасында тек ясеуқа туыл, ясы иконлерді бар еділәр. Здесь такая атмосфера дружеская. Тут все как братья и сестры. Если честно, если 5-6 дней не придешь сюда, уже места себе не находишь. Ты дома, а душа здесь. Потому что ты знаешь, что здесь все свои, все родные. Дружим очень много лет. Вот женщины прям специально ждут этот месяц, чтобы творить благие дела. Очаг добра – это такое место, в котором собраны те люди, которые… Сосы ифтарларға спонсорларда игі үлістерін кіргістеділер. Ауызашар күндердің меценатлар өз ара сөйлесіп, кезу-кезу мен тамақ қазықтырадықларын түрлі асларды әзірдеп мұнда еткеледілер. Оставаться здесь. Я не хочу уходить домой. И просто, одним словом, душевное место. Приняла ислам 11 лет назад. Әр күн сайында майда қоқып піскен бармақ келіп тоймас. Дәмлі қарашай қышындары ауыз ашпаға келгендерді сақлап тұрадылар. Ифтарларды біз еқлаған күн есі езілігін метрден алып, адемді асқа шақырған таджик ловын әзірлеген едіндер. Также мусульманам и не мусульманам, то есть в этом нет разницы. Ауыз ашпаға заман келгенде илғандарға таза су, эмфиниклер берділер. Кешкі намаздан соң адемлер түрлі зияпетлерменді тамақландылар. Асан Найманов, Мұрат Чанкезов, соңы хабарлар. Озған кемада ораза байрамының алдында қыралымыздың бас қаласы Москвада түзілген игі әр әдетпен әр елдандай болып, Рамадан шатырында Ноғай әпшинасының кешілігі озды. Толсынша бізім алдыда репортажды. Сосамалыман ноғайлар тұпақлас яшайтан көп түрлі регионлардан бәленші замандасларымызды еған еді. Оның құлығында Қарашай Шекер Республикасынан Ноғай районының қадысы Темірбек Ажыбайдаров, Россия Язушылар Союзының ағзасы Зухра Булгарова, Испытание ауылым толыметражлы фильмнің авторы Магомед Али Найманов қатынасқанылар. Кешілікті Керу Кавказының шөл қалқыларының рух асабалығын сақлауға қаратылған қазият сауаплық фонды ұйғынлаған еді. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тағала баракату. Бәлі сыйлы, белгілі, сүйген мүлетім. Бәлі мүлетім көтіреңізге де қайырлы, оғырлы, берекетлі Рамазан айы болсын. Кешіліктің барысында қалемдасымыз Зухра Булгарова елғанларға өз ятлауларын оқыды, емін ашықты де ярасық етіп ерлав естірді. Амаламадың барысында солық қазият сауаплық фондының етекшісі Москвадың Ноғай әпшинасының басшысы Рашид Хазарат Акказиев, испытание ауылым толы метражлы фильмнің түзушісі Магомед Али Наймановқа Ноғай маданиятқа кіргізген қосымы үшін елдің адемі деген жоғары үрметлі аттың шартламасын сауғалады. У нас очень хорошая традиция. По сути своей, наверное, по-другому и не может быть, потому что Рашид Хазрат, он стоит у истоков данного шатра, шатра Рамадана, а данный шатер стоит у истоков тех многих-многих десятков или сотен шатров, которые в последующем воздвигались и воздвигаются во всей России. Но первым, кто запустил этот проект, это была Москва. Как раз-таки Рашид Хазрат был один из тех, который именно данный проект... Ноғай әпшинадың кешілігінде техникалық қылымлердің докторы Султанхан Аджиманбетов, Шешен Республикасының Ноғай Мүллет Маданият Автономиясының етекшісі Альфия Курганова, Олимп чемпионы Альберт Батыргазиев, зегенлі ерші М-композитор Ислам Сатыров, М-тағы да көп басқалар қатынасқанылар. Ұзында кешіліктің қатынасушыларына қаратылған сағынуларыман Россия Федерациясының сыйлы врачы Солтанбек Арсланов бөлісті. Благодарю вас всех и желаю всем организаторам, всем участникам добрых лет жизни и по жизни, чтобы вот такие вот добрые дела, добрые начинания они проводили и продолжали больше и больше с каждым разом. Асан Найманов, соңы хабарлар. Яңларда Ставрополь крайының думасының озған елісінде оның председателі Николай Великдань, Ставрополь крайының думасының депутаты Заурбек Шерпевке СВО қатынасушыларына еткен демеу үшін жоғары барғыды берді. Россия Федерациясының қоршалау министрінің алған приказыман Заурбек Шатуевич Шерпеев за укрепление боевого содружества деген медальмен сауғаланған. Икон халық ауының Халмырза Кумуков атлы орта мектебінде «Факел Йылтын» деп аталған газеті яңыдан шығып басылған. Оның шығаруда ортаншы ем жоғары класслардың оқушылары қатынасадылар. Болайық журналистлермен бізім группа елғысты.
Факел деп аталган мектеп газетасы Икон халкалының орта мектебинде әүлгі йылларда да шыға таныды. Ама 2 йыл бойынша мектепте икон ремонт болғанын себеп, бұл істі амалсыздан тоқтатпаға керек болды. Мектептің директоры Фатима Темиржанна Унаджова бек қанығысыла дем. Ол балаларды әрбір іспен қызықсындырмаған сүйеді. Соның үшінде яз журналистердің кружогын етекшілеме, ол сұлыплық журналист Асан Наймановты шақырды. Біз өзіміздің газетімізді шығармаға деп ой бек ертеден келген. Ол газетіміз бізді ертеден шығатан еді. Мына капитальный ремонт басланған соң, сол құлықларымыз келіспей, біз оны тоқтаттық оқылықты. Онан соң мұны бұйыл өзіміздің ару ярасық мектебімізге кіргенде, сол құлығымызды әнтте, артада, алдыда бардырғымыз келіп, тағы да соны басладық. Сол құлықты әтпеге оқытушыларда бек көп, құлықлары бек көп, заманлары көп етіспейді. Сонан себеп біз Асан Наймановпен сөйлесіп, сол газетада біздің мектепте балаларға кружок етіп, ашпағы деп сүйдік. Зат үшін ашқамызды. Бек жүрегім ауырыйды, бізім ноғай тіліміз ойтылатағанына. Яным ауырыйды. Соны әр заманда да ойланаман, соны қайтып деп осын, сол қолымнан келгенше мен онды икон нелерді, яуапларды ойтып шегелек тұман. Но қолымнан келгенше мен отырған ерімде, соны қайтып деп осын, сол өзім кішкенекей мектепінде деп осын, сол балаларымға сол ноғай шәтілді білдіргім келеді. Соны өстіргім келеді. Ата аналарға да тілеймен ар заманда да ноғай тілімізді йоймек деп. Яныма ұрыйды, әдетімізді йоямыз, тілімізді йоямыз. Әдет жоқ болса, тіл жоқ болса, нацияда жоқ. Сон үшін, сонан себеп, соны міне бізде телевидение деттік, өзіміздің тілімізден ноғайшадан. Сон мына газетамызды бізде орысша шығатан еді. Сонан ойладық та, сол газетамызды яртысын ноғайша, яртысын орысша деп еттік. Сон мына тілімізді сақлау үшін еткеміз. Бардырақ үшін балаларымызға соны білдірі үшін. Сол газетадың бетлерінде біздің әдетлеріміз айтылар. Әр заманда да со икон белгілі адемлерімізді білерлер, тақпақлар болырлар, ятлаулар үйлендірлер. Сонды нелер, міне телевидениеде де басладық бір нелер, рубрикалар, со алдыңы ескі ертедегі поэтлердің, писательдердің ятлауларын балаларға оқытып, Киреевтің ақынан білдіргім келеді. Неге десең сөйлеуі балалар уже оны білмейділер, таныстыра алмаймыз. Урокта сотақыл азақай сәтлер қайсын берегіміз де білмейміз. Бүк көп затылар сол көптің ішінде өзімнің ноғай тілімді сонда кіргізтіп, соны өстіргім, үрлендіргім келді. Асан Найманов өзінің ісіне бек мұқият адам. 19 жыл ол Ноғай дауысы газетінде корреспондент болып құлық еткен. 10 жылдан артық заманның бойынша балалар үшін ноғай тілінде шығатан Мәметеке журналының бас редакторы болады. Мектеп газетасының сапаты әуелгі жылларға көрі көпке артық болған. Ендігісі мұнда материалдар орыс ем ноғай тілдерінде шығадылар. Асан балаларға ең бастап газеттің макетін қайтып етпеге керегін көрсетеді. Соң балалардың өзлерін тақтаға шақырып, олар макетті қайтып көрет аңларын тергейді. Міне қа, төменгі салмағы боламыз, ятлаулар. Ұлы яңғылдың темасына жазылған ятлаулар үзіліп, алып кеме болас. Яды көп көйі верме болас, группаға оннан саларымыз. Мені бұлайға ятлаулар деп салайым мен. Ятлаулар. Орыс тілді де, ноғай тілді де. Қысқа заманның ішінде Асан Аждаутович тәрбиеленушыларына ноғай сөздікті аңлатады. Януарлардың, құслардың, балықлардың, атларын естеріне түсіреді. Газетінің бірінші номері шығарған айық, ол балаларға келек номерді қайдай мақалалар салма керегін аңлатады. Әр кіміне келек деріске ноғай тілінде шығатан кішкей сочиненелер язбаға борыш салады. Еңде қуанышлысы Асан Найманов журналистер кружогына белсінді қатынасқан оқушыларға кішкей сауғалар етеді. Тек менің ойыма көре, осы газеті бәрісінде 4 бетінде ноғай тілінде шықса, бекер болар еді деп білемін. Алла қайтса ұзатқа да кетеріміз, тек сіз жазып үйренгеніңіз керек. Ең икон салбай талмаса да, Мәметеке журналдан кішкенекей бізге бір шаш кеткенбіз, Мәметеке адуманчиктерінің логотипі ма. Міне Малика Мешева саға бергім келеді оны. Ноғай шаш берген. Сенің еткен байтерегің үшін. Ең бірінші байтерек Малика Мешева еткен. Кел Малика неға. Сүйіндір, қайым оқытушыларыңды, ата-анаңды, қардаш қауымның ауылың сенімен сүйініп тұрғанын Алла айтсын. Енді былайға кел, суретке де түсейік. Шашкеңді көрсетіп, ашы.
7-ші класының оқушысы Малика Мижева, мектеп газетінің бас редакторы. Ол бізге бұл номерге қайдай материалдар баспаланғаны ақында хабарлайды. Біздің директорым Фатима Унаджова Фатима Теміржановна президентін қатынасқан видео конференция өткен. Енді біз мұнда шығарғамыз, мұны біздің мектебімде ашылған музей. Мұнда бек көп түрлі-түрлі нелер бар. Картлер бар. Музей не затқа басланды? Кімге басланды музей? Кім ақында музейде хабарлайсыз? Біз Фазиля Басович Абдулжалиловна ақындан, біздің мектебінің оқытушыларының ақындан. Енді міне Ислам Байысов чемпион болып шыққан, соны ақында жазғанбыз. Енді соңғы бетте, дөртінші бетте не зат басыламыз? Мынау картлер музейден. Эльдар Качкаров мектепте болатан бәрі амал-амаларда да белсінді қатынасады. Енді бұл жерде де артта қалмайды. Ол спортпен әрекетлейді. Соның үшін оға спорт ақында жазба еңіл, ем қызықлы. Мен спартакиаданың ақтынан, спорттың ақтынан жазба сүйемін. Неге десе, өзім қатынайма, сонда өзім көремін, өзім көзіммен зат болатан. Соның үшін спартакиаданың, спорттың ақтынан сүйемін жазба. Әші мен, сен білетан боларсың, сіздің мен мектепте күшлі спортсмендер бар. Олар түрлі күрестен болсын, футболдан болсын, баскетболдан болсын. Сен оларды танысы ма, қасасы ма, кімді білесің? Әші мені елдасым Байысов Ислам, Россияда екінші мест алып кеді. Әші футбол команда бар, Ренат Саевич соғын тренерлер болады. Газетінің бірінші номерінде ең мәнелі мақала Иконхалық ауылының орта мектебінің директоры Фатима Теміржановна Унаджова Россиядың президенті Путинмен видеоконференцияда қатынасқаны болады. Өзімді аңламай қалдым үшін айтсаң, көп әзірлендік видеоконференцияға, көп затларды көрсеткіміз де келді, но заманның қысқа заманына қайдам сол школда өзіміздің мектебімізде қайдай түрленісілер болғанын айтқым келді. Енді есімде, ясырмайман, сөйлеуінде бек волноваться еттім, бек қорқтым. Кенеде өзін бір икон патшаман оның алдында тұрып, оның яуапларына сорау вергенде, үшінін айтсаң, сасып та, бірерде аңламайда, естпейде қалғандай көрдім, өзімді бір сөйле алақтудай көрдім. Кенеде осын әші со, үрегім әші сүйіндім, со біз именно бізім мектепті на икон, на республикада, со тақыл мектеплердің ішінде, неге де осын, затқа да осын, со біз именно бізім мектеп сайланға, мен де бек өктемсідім. Сау болсынлар, со осы мүне мектепті, мүне деп елға салып, есігін аштырмаға, маға көп ердам етті мен ауылдасыларым. Соның хабарын айтқан болса мекенде айтып тұрама, но сасқаннан, ауылыңыздың ақынан айттыңды састым да, зат айтамды білмедім. Уже заман кетті, есімге со бір традициямыз, өктем сейтан традициямыз бізім 37 ел болады, үзілмейді нелеріміз, оқушыларымыз қайтады бізге, келеді бізге, сау бол айтады. Соныман өктемсіп соны айттым. Со традициямыз бізім патшамызға бек ярады. Ярады, о сезіне таныды, оның мұны сезінен, оның сізге қайтып айқасқанын сезінеді, со яуап оға бек яраған. Не десі, ондай затлар, әдетілер, белкі басқа мектептерді де бар боларлар, ама сізде оны сонды ұзақ заман үшінде болғанына. Бізде көтеріміне сон сақлап тұрадылар бізім оқушыларымыз. Со 25-ші майды бек сақлап, бек мүне әзірленіп тұрадылар. Бір ел әзірленеділер оғар сона. Бір ел. И сонадан, со келіп мұнда расқаннан сон, со мүне өзілерін айырылмайдылар сонымын. Со қайдан бір еллулық болып араларында. Олар айда бізге келеділер, бізден де сорайдылар, бізге де ярдам етеділер. Сон үшін бір бек ару традиция деп сенемен, и со Путинге со яраған бек. Атак, мен деп ойлансам, менің ауылым қайды ярасық, мен ауылымда қайды көп затлар бар, қайды ару затлар бар. Бір мене қалаға да бір затпанда берілмейді. Айтпа ойлақпан көтірі қалада болған затлар менің ауылымда бар. Менің ауылым адемлері сондай таң, сондай ару, шауып келіп бір-бірлеріне ярдам етіп, бір әйелдей болып яшайды. Соны не айтпадым деп өкінемін.
Балалардың ноғай тілінде мақалалар язып, телекөрсетулер етіп үйренгенлері бек мәнелізат. Олар бұ іспен қызықсынып, белгі келекті журналистің кеспісін сайларлар, ем бізім сыдырады толтырарлар деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Мына күндерде республиканың районларында, емқалаларында мектеп оқушылары ара спартакиада озады. Икон халық ауылының орта мектебінде Ноғай районының оқушылары баскетбол бойынша сынасыларда қатынастылар. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Баскетбол бойынша район сынасыларында 5 мектептің жоғары классларының оқушылары қатынастылар. Бізім районда футбол, еркін күрес бек жоғары дәрежеге салынған. Ама баскетболға онда икон ес берілмен сынасыларда сезіледі. Оны сынастың төрешілерді белгілейділер. Ама сосы яслардың ішінен районның оқушылар командасын түзіп, республика сынасыларға еберме сенім бар. Өздерінің күшілерін бұл сынаста Еркін халқ ауылының ем Еркін шахар поселығының орта мектептерінің оқушылары көрсеттілер. Еңушілер сыйлы грамоталарға тиесілі болдылар. Бұл сынасыларға өз белгісін бермее, біз Икон халқ ауылының орта мектебінің физкультура бойынша оқытушысы Ренат Найманаққа тіледік. Бізде болады спартакиада всероссийских школьников барады бізде. Олда құр баскетбол, олда компьютер бар, ойыншылар бар, футбол кетті, шахмат кетті, кросс болды. Мынау уже баскетбол несі етті заманы. Бүгін баскетбол еттік, әші ем яслардада да, ем қыздарда да. Неміз әші біраз осал болды. Общий неміз уровень ошы айтқандай. Ну, әші бізім школы 2 ел ремонта тұрды, шахар ремонта болды. Не болды? Балалар қиын болады әзірлеме балалардың, но кенеде ару балаларымыз бар, школдан болмаса да районнан ару команда сборны жиып әкетек біз республика. И Нагатик районымызды ару етіп көрсіпе жалсияқ біз. Мұнан соң тағы да бір атвар болады, тағы да болады? Ну, нау ашы 9 вид болады, спартакиада школьников болады. Сөремінен баскетбол болды, онсын волейбол болақ, қайым футбол болақ, ну, көп нәр болақ енді витлер атып. Этаплар разный, нау районы болды, онсын республиканский болақ, онда еңген команда дальше межрегиональный, ну, нелер көп еңіп партсан дальше ойнап барақсын. Басқа спорт түрлеріндей болып, бізім яслар ма қызлар баскетболға да ұсталықларын көрсетерлер деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулі сақлайды, амен сіз мен тағы да бір ема аманласамын. Көк айдың 8-інде Қарашай-Шәкеш республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 6 градус елі, күндіз ауада 16 градусқа дейін елі. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін шақар поселогында кеше ауада 7 градус елі, күндіз ауада 15 градусқа дейін елі.